қайырлы күн оқырмандар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар өмір бойы өкініп келемін деп үңгімесін бастады қырман басында жатқан қарт кісі сонау 1997 жылы бидай басына барғандағы бейтаныс қарияның үңгімесі осылай басталды жас баламын дірет алуға құманға суын жылытып беремін тамақ алдынан қолына су құямын барынша сыйлап сіз отыра беріңіз мен өзім шығып қарайлап келемін деп алдына түсе бердім түспей қайтемін жасы жетпіске таяп қалған қарт кісі күні бойы тұнжырап жүреді өз өзімен күбірлеп үңгімелесіп қойып қабағы бір ашылмайды алып денелі ата кідімгідей салмақты да зілді сөйлейді сөзі де өткір көзі де өткір бір қарағанда сусты көрінгенмен түс қайта тез тіл табысып кеттім ата енді ашылып сөйлей бастады ананы мынаны айтып қалжыңдай бастады күн кешкіре ілгі атаның көзінен мұң кетіп жүзіне күлкі үйіріле бастады сонда ғана ашық әңгімеге көшіп бала мамандығың бар ма деп сұрады жоқ ата дедім онан ірі заманның менің тұсымда құрап кеткенін айтып налыған болды бірақ осы алғау далғау заман кетіп жақсы өмір сүретінімізді айта келе сонда қай мамандық иесін таңдаушы едің егер мүмкіндігің болса деп сұрады әрине мен журналист болғым келетінін бірақ оқуға түсе алмағанымды ал мына кітапты үшінші қайтара оқып жатқанымды айтып қолымда жүрген бес ғасыр жырлайды деген кітапты көрсеттім алаңдама балам ілі жассың биыл болмаса келесі жыл түсерсің талабың болса тауға шығасың жетістіктерге жетесің деп бір қайырды мен болсам енді маған оқудың керегі жоқтығын себебі үйленіп қойғанымды айттым үйленіп қойғам деген сөзіме жалт бұрылған қарт кісі балаң бар ма деп сұрады мен балам жоқ екенін үйленгеніме ілі бір айда бола қоймағанын айттым әңгіме осылай өрбіді өрбігенде қандай сөз сөзге жалғасып атаның сөзін үнсіз отырып тыңдай бердім мен скерге кеткенде мың тоғыз жүз елу бірінші жылдың көктемі еді ол кезде іскерде болу қазіргідей белгіленген екі жыл емес кемі 3 жыл тіпті 5 жылдап жүріп қайтқандар болды мен сол кеткеннен мол кетіп 4 жыл жүріп қайттым балтық жағалауындағы жаңа ашылған іскери бөлімшеде болдым бұл қазіргі латвия республикасы деп барып бірақ тоқтады іскерге келуім сол екен 10 шақты жігітті 3 ай оқуға жіберді 3 ай бойы оқытып машина жүргізетін шопырлар дайындады содан скери бөлімшелерге бөлді мені осы балтық теңізінің бойындағы жаңа бөлімшеге жіберді келген күннен ақ командирдің машинасына отырып шопыр болып шыға келдім содан не керек командирім отыздан кеткен хоқол жігіті болды тез тіл табысып кеттім қатты қол командирім болса да менімен өте жұмсақ сөйлесетін ол кездері командирлерге бөлімшеден продукт берілетін соны апарып беруге бөлімшеге қарама қарсы орналасқан көшенің арғы жағындағы екі қабатты үйдегі командирімнің үйіне апарып беретінмін бұл осылай жалғаса берді күніне продукты апарамын бертін келетіпті бір күнде екі рет апаратын болдым сөйтіп жүріп командирдің келіншегімен достасып та үлгердім бөлімшеден шығамын да үйіне қараймын көретінім сол командирімнің келіншегі болатын ол да мені сағына күтіп тұрғандай көрінетін көзқарасы да қатты өзгергені белгілі о баста солдат деп мұрнын шүйіретін сары бас сылқым келіншек енді маған солдатик дейтін болды күліп қарсы алатынды шығарды тіпті үйге кір дейтінді шығарды бойымда қаным тасып тұрған қаншама жас болсам да командирдің босағасын аттауға батылым бармай жүрді деп сөзін жалғастырды ата сонымен не керек осы менің күнделікті жұмысыма айналып кетті кейде картоп тушенка нанды түске дейін апарсам түстен кейін ұсақ түйек нәрселерді алып қайта баратынды шығардым бөлімшедегі жұмысым болса таңертең машинаны от алдырып алаңды бір айналып жүріп өту сонан соң өз командиріме машина жүргізуді үйрету басқа істейтін жұмысым жоқ күндер осылай сырғып екі ай көзді ашып жұмғанша өте шықты менің бір ойым ауылда қалған шеше мен екі бауырымда болса ақыл есім татиша дейтін командирдің иелінде болды ойлап қоямын кетр емес сияқты сары шашты сылқым сұлу мағанда ұнайтыны жасырын емес өзінің менен бес алты жасқа үлкендігі болмаса підемі талдырмаш келген сүйкімді келіншек осылайша санам жан жаққа жүгіріп құшақтай салуға ыңғайланып да күлімдеп есік ашқаннан көргенде аяқ қолымнан жан кетіп қатамын да қаламын қатпай қайтем негізі дұрыс емес екенін мен де білем ол да біледі капитан шенді летченко леченко болуы да мүмкін осыған ұқсас өз командирім ғой сезіп қойса сібір айдатса деген үрей тағы бар ол заманда сібір айдау итшеккен барса келмес деген сөздерден қатты қорқушы едік себебі бұл сөздер менің шешемнің туысқандарын да айналып өтпегені бар ал командирдің сылқымы болса мен барған сайын ақ халаттың түймесін шала әлдіріп шығып тіпті салда деп басымнан сипайтынды шығарды ол олма келесі бір барғанымда қолымнан ұстап үйіне кіргізіп алып жақында стрельбаға кетесіңдер сендерге калаш деген жаңа мылтық келе жатыр бірақ сен абайла айналаңның бірі соғыс көргендер қан көргендер есі дұрыс еместер ал сен маған керексің деп бетімнен шөп еткізіп сүйіп алмасы бар ма тұла бойым мұздап сала берді қорыққаным сонша тезірек кеткім келіп есікке қарай ыңғайландым да дірілдеп қалшылдап кеттім дірілдемей қайтемін есіктің оң жағында кеудесі орден медальға толы командирімнің портреті тұр соғыс көргендер қан көргендер ақыл есі кемістер деген сөз есіме түсіп онан сайын қорқып зы ұшып шығып қаша жөнелдім бөлімшеге жетіп енді бармаймын деп шештім ал командирім болса қалай аман сау апарып келдің ба бі? деп бір ауыз сұрағаны болмаса лм деп жағын ашпай құшақ құшақ қағаз көтеріп анда мұнда жүреді де қояды мен болсам сол күні ағындайын тауып сөйлесіп өз командиріме барғым келмейтіндігім жеткіздім барасың деп кесіп тастады сен сол үшінде басқа жаттығулардың бірінен босатылғансың екінші рет бұл сөз талқыға салынбайды деді қатқылдау дауыспен амалсыз басымды изедім онан басқа шарасыз да едім бір қызығы себебінде сұраған жоқ не үшін неге бармайсың деп те сұрамады Осылайша ертесіне бір қағаздарды алып тағы бардым татюша болса детегіде күлімдеп тұрып үйге кір дегендей ишара білдірді үйге кірдім шашымнан сипай бастады желке тұсымды қысып қысып жіберді де графиннен бір стакан су құйып қане солдатым тартып жібер деп өзі ұсынды көзімді жұмып тартып жібердім тартуын тарттым ау бірақ тыныс ала алмай өлуге айналдым арқамды қағып жатқан келіншек ух деп тыныс да барып бір тоқтады да үстімдегі ақжі гетімді сыпырып тастады мойныма оралған білегімен құлақ тұсыма соғылған ыстық демі мені сол жерде ақ еденге шықты есім кетіп талықсып жатсам да бойымды билеген үрейден ойымды тез жинап алып үстімде отырған келіншекті итеріп тастадым ол қайта ұмтылды мен болсам екі қолын мықтап ұстап алдым да тырп еткізбей қойдым ол енді жалына бастады болмайды деп кесіп айттым амалы біткен келіншек енді менің қолымды тістей бастады жылауға айналды кенет оң қолымнан сытылып кетті де шапалақпен тартып жіберді ес жиып үлгерем дегенше үстіме қайта отырып алды іс бітті мен жалма жан киініп алдым да қаша жөнелдім солдатик мой деп айқайлап олға сол күні бөлімшеде ұйқысыз таң атырдым қара басым қазандай болды ауылда қалған шешемді ойладым екі бауыры халық жау деп тағы екі бауыры соғыс деп кетіп қайта келмеген шешемнің бауырымдап еңіреп жылап жүргендері көз алдыма келді бірақ менің басқа жолым болмады ертесіне де сол дет екі мен жарты қара нан апардым тағы да сол болды бұл ретте мен енді батыл қимылдай бастадым қара күшке салып езіп жібердім ол болса жағытынбай жақсы сөздің бірін айтып балқып жатты жұмысым бітті тағы кеттім түстен кейін тағы жіберді тағы да осы болды енді бұрынғыдай емес ернін сүлікше сорып жабысып кеймін шешіп тастадым ол мені шешіндірді сол күйі ішке еніп төсекке кеп құладық ах тер көктеріміз шығып жұмысымыз бітті енді бұл мені мақтай бастады мен болсам сол баяғы детіме басып кейіне бастадым кетпейсің деп ашу шақырды мен шарасыз күйде отырып тағы бастадым бұл енді ол ойлағандай болды үстіме шығып ірі бері мен аяқталды осылайша екі ай тағы өтті енді батылым жетіп өзім құшақтап өзім көтеріп алатынды шығардым аймалап сүйісуден бастайтын дәрежеге жеттік бұрынғыдай қорқыныш қалмады емін еркін қимылға көштік барынша созуға тырыс деуші еді созылғанынша создым уақытта аезі қанып қалады өзім де сезіп жүрдім осылай ойнап жүріп тағы да бір екі ай өтті бір күні кешке қарай күндегі детімізге басып махаббат майданына түсіп жаттық жан алып жан берісіп ессіз күйде от боп жаттық қызықтың көкесі сонда болды тарсылдатып біреу кіріп келді шошып кеттім де есікке ұмтылдым зірем қалмады өлуге дайындалдым себебі кетелін шешіп ілгішке іліп жатқан менің командирім еді тілім күрметіліп даусым шықпай аяқ қолдан жан кетті деп шидан ұрттап қойып қария сөзін қайта жалғады өлген жерім осы деп үстіме ақ к іліп шалбарымды кидім командирімнің аяғында етіктің тақылда бірі бері жүргені зіре құтымды онан сайын қашырды сығалап қарап қоямын ауыз бөлмеде шашылып жатқан белдігіммен кетелімді айналап сенделіп жүр қорқыныштан көзімнен жасықып жатты кенет Татишаға жалт бұрылып қарадым жын ұрғандай емін еркін киініп иығына орамалын салып түзетіп күлімдеп тұр не дерімді білмеймін сөйлейін десем үнім шықпай тілім күрмеліп қалды ол болса еш алаңсыз түш деп ымдады да орта бөлмеге шығып кетті түк болмағандай амандасып командиріммен шөп еткізіп сүйіскендерін есіттім басымды қосқолдап ұстап отыра кеттім ал татюша болса столға тарсылдатып бірдеңелерді қойып жатты командирімнің табуретканы тартып столға кеп отырғанын көрмесем де естіп отырдым кенет татюшам қайта кірді қолындағы легенмен суды қойып жуынып ал дегенді ыммен білдірді шығып бара жатып басымнан сипап алаңдамай шық столға кел нгіме бар деп қосып қойды менің жуынуға әрекетім жоқ еді себебі аяқ қолым өзіме бағынбай жансыз күйде едім шаңқ еткен командирдің дауысынан селк ете қалдым тездет кейінде столға кел. мен сені күтіп отырмын демесі барма сол с менің белдігіммен кейтелімді алып кірген татиша қорықпа жуынып алда столға кел леша сені күтіп отыр деді жуынып жатырмын ал анау екеуінің болса қайғыратын түрі жоқ өзара әңгімені айтып болып отыр мен болсам жуынғанның ырымын ғана жасап белдігімді тағып пилоткамды киіп ортаға шықтым жақында мұнда отыр деп командирім өзіне қарама қарсы табуреткаға отыруымды бұйырды графиннен жүз граммды құйып тұрып өзі ұсынды тартып жібердім де алюминий кружканы тарс еткізіп столға қойдым тағы да дегенде дегендей сұқсаусағымен графинді көрсетті ішпеймін деп басымды шайқадым сонау минск қаласынан берлинге дейін екі жыл соғыста жүрдім деп командирім сөзін бастады барлаушы болдым қаншама қырғын соғыста болдым құдайдың сақтағаны шығар барлауға кеткен бесеуден жалғыз өзім аман оралған кездерім де болды осылайша өлім мен өмірдің арасында жүрдім өлімге деген бойымның үйренгені сонша ертең өлем Бір сүгіні өлем деп өлімге дайын жүрдім алайда өлі түгіл жарақаттанғаным да жоқ ойлайтыным біреу ғана осы менің тәтешам болды біз 1942 жылдың күзінде үйлендік кешешем болды содан бір жылдан соң мен соғысқа аттанып үлкен жеңіспен оралдым соғыстан соң осы іскери салада сапер боп жұмысымды жалғастырдым Белорусия аумағын жарылғыш заттардан тазалауға қатыстым бір күні абайсызда танкке қарсы мина жарылып есімді минск қаласындағы іскери госпитальда жидым менімен бірге болған екі сапер жігіт көз жұмыпты екеуі де сен сияқты азиат болатын естуімше соның бірі менің өміріме араша түсіпті мен құдай сақтап тағы аман қалдым екі ай госпитальде жатып шықтым құдайға аман қалдырғанына рахмет айтып үйге оралдым деп құйюлы тұрған самогонды сіміре салып командирім әңгімесін онан жалғастырып кетті үйге келіп танишамен қауышып жаттым тірі шешемнің де қуанышында шек болмады кемді жерлегеніме жыл боп қалғанды өзім де қуаныштан жарыла жаздадым соғыс болса бітті ел тыныш жұрт аман болашақта осы танюшаммен тыныш қана бейбіт өмір сүре беремін деп ойладым алайда мен алдымда тағдырдың тағы да бір таудай тауқыметі күтіп тұрғанын білмеппін танюшамен оңаша қалып аймалап сүйе бастадым сағынышым кеудемді кернеп қанша сүйсем де қауқарым қимылдауға жетпеді о баста аса қатты қорқа қоймадым уколды шамадан тыс қабылдағаннан осындай жағдайлар болып тұрады дегенді естігенім бар еді содан көрдім алайда мені мүлдем басқаша болды бел омыртқамда қалған мина сынығын алуға медицинаның қауқары жетпеді алдырсам екі аяғымды баса алмай мүгедек боп қалу мүмкіндігін алға тартты уақыт өте келе белсіздігім байқалып өз болмысыма анық көзім жетті қайғыдан қан жұтып ұйқысыз таңдар атырдым танюшамды құшақтап алып түнімен өксіп жылап шығатынды шығардым өмір сүруге деген қызығушылықтан қалдым жасаудың үні жоқ деп шештім сол мина жарылғанда неге аман қалдым екен деп налып атылып өле салғым келді бірақ бірақ мені танюшамның бір ауыз сөзі тоқтатты сен өлсең мен де өлемін сен менікісің мен сенікімін сені тастап ешқайда кетпеймін мен үшін өмір сүрші деп жылады содан жайлап біріне де бойым үйрене бастадым жұмысқа шығып өмірге қайта араласа бастадым мен тым болмаса танюшам үшін өмір сүруім керек деген тоқтамға келдім ал енді ең бастысы сен менің танюшама ұнадың сол үшін де сені оқу жаттығулардан азат еттім сенің басқалармен тіл табысқаның сөйлескенің қажеті жоқ сен азиатсың оның ішінде қазақсың сен жайлы барлық ақпарды жинадым қазақ ұлты жайлы оқыдым жылқы тектес жаугер батыр халық соғыста да азиат қазақтармен бірге болдым сатпайтын да сатылмайтын да халық сол үшінде танешамды саған тапсыруды жөн көрдім енді сен менің отбасымның бір бөлшегісің саған сенгенім болсын осы ңгіме осы жерде қалатын болсын қанекей бер қолыңды көтер басыңды сен енді менің бауырымсың азиат деп қолын ұсынды басымды жұлып алдым да көзіне тік қарадым сонда ғана командирімнің көзінен тамшылап үзіліп тұрған жасты көрдім жүрегім езіп кетті басымды изей бердім ол болса соңғы кружканы құйып көтеріп салды да танюшаға киімдерімді кел дегендей ишара білдірді орнынан тұрып киіне бастады белдігін байлап жатып соңғы сөзін тағы қайталады азиат танюшамды саған тапсырдым осы әңгіме осы есіктен шықпасын ал енді мен кеттім сен осында түнеп шық таңертең стройда бол деп сарт еткізіп жерді теуіп шест берді де шығып кетті соңынан жүгіріп танюша кетті мұңға батып мен қалдым ойға шомып ауылда қалған шешемен мен екі бауырымды ойладым соңы не болатынын байқай алмай аңтарылып біраз отырдым тек командирімді шығарып салып келіп еркелеп мойныма жабысып тіземе отыра кеткен танюшам ойымды бөліп жіберді шошып кеттім өзімнен өзім жиіркене бастадым бұлай жалғаса беруі мүмкін еместігін айттым басымды ала қаштым танюшамды итеріп тастап шығып қаша жөнелдім жылағанына да қарамадым айқайын да тыңдамадым бөлімшеге барып жаттым да ойға кеттім ұйықтай алмадым Қорғыр мен болмасам басқа біреуді табатынына күмнім болмады танюшадай сұлуға кез келген ерке құмар екенін ойладым ойладым да ішімді қызған шатты қызыл ит тырнап қайта келдім енді бұрынғыдай аяқты ж иі басып ұрланып емес байы сияқты тарсылдатып тұрып есікті теуіп келдім келетініңді білгемін деп мойныма асыла кетті көтеріп алған күйі ішкі бөлмедегі төсекке тартып ұрдым бұл рет батыл қимылға көштім көңілімде байы кеп қала ма деген қорқыныш болмады баяу қимылдап ерікті танюшаға бердім асықпадым ыңғайына бейімделіп бөксесін қысып қосанарын аймалап сүйіп жата бердім оңды солды баяу ырғақпен бірде ернімді сүлікше сорып бірде көкірегіме шашын жайып салып бірде мойнымды тістеп бірде шашымнан ұстап тартып танюшам көгін алып шыңғыра құлап сұлық түсті осы сәттен бастап мен командирімнің отбасының ажырамас бөлшегіне айналдым бұл кезде менің жаңа бөлімшеге барғаныма алтай болған еді үйден кеткеніме жылға жақындап қалған кез ауылдағы шешемнен алғаш рет хат келді амансың ба құлыным деп басталған хат көріскенше күн жақсы балам деп аяқталыпты шешемнің сауат ашпағанын білем ғой бұл хатты бауырларымның бірі анамның айтуымен жазғанын ішім сезіп тұрды тек хат арасында балам сұрапыл соғыс біраз азаматтарымызды алып кетті ғой байсыз қалған қатындардың қасында қалып кетпейші ұзын шұбақ келеңсіз түстер көрдім деп жазыпты көзіме жас үйеріліп кетті ауылға деген сағынышымды басалмай өксіп жылап жібердім көңілім құлазығанда сырымды айтып мауқымды басатыным сол шам болатын соған қарай тұра жүгірдім бұл кезде екеуміздің арамыз жақындай түскеніне алты айдың жүзі болып қалғанды татю шам болса күннен күнге құлпырып толықсып көрікті боп көріне берді менде болса ол тек қана менікі деген ой пайда болып қызғанатынды шығардым қызғанышым сонша тіпті оны өз байы өзімнің командирімнен де қызғанатынды шығардым кейде командиріммен терезем тең дірежеде сөйлесетін болдым Татишаға кәдімгі қазақы менталитетіме басып бұйыра сөйлеп дауысымды көтеріп тіпті жекіп тастайтын болдым иттен де биттен де қызғана бердім бөлімшеден өз еркіммен шығып кез келген уақытта кіріп келетінді шығардым командирім бөлім кезекшесі болған түні күнімен түнімен қасында жатып қалатынды шығардым қатты өзгердім өзгергенде де өзімді өзім танымайтындай дәрежеде өзгердім ал татюшам болса менің көңіл күйіме қарап еркелейтін болды кейде итеріп жіберетінмін тау халқы дегенге қатты қорықса керек кейде екі көзі жудыреп айтқысы келгенін айтуға баталмай тұрғанын сезетімін. осылай күндер өтіп жатты бір күні күнделікті детіме басып тал та түсте жетіп келдім қарасам сым көтерген екі солдат татюшамның үйіне емін еркін кіріп шығып жүр қаным басыма шауып ақырып ішке кірдім не боп қалды деп алдымнан күлімдей шыққан татюшаны шапалақпен бір ұрып мұрттай ұшырдым ілгі екі солдат болса тұра қашты арадан бес минут өтпей командирім жетіп келді даудың қызғаныштан басталғанын біліп тергеу бастады не болды деп татюшадан сұрады үн жоқ менен сұрады үн жоқ еркектің аты еркек қой қысқа да нұсқа ғып тұрып татюшаға сөйледі саған соңғы рет ескертуім болсын мына азиаттан басқаға көз салушы болма деді де жөніне кетті ал г екеуі болса командирімнің үйіне байланыс телефонын орнатуға келген солдаттар екен биір болғанда біздің бөлімшеден емес басқа бөлімшеден болып бұл жолы аман қалдым осылайша зулап күндер өтіп жатты орыстың көзі көк сары шаш сылқымын құшағыма басып мен жүре бердім сөйтіп жүргенде 1952 тоғыз ші жылдың жазы келді бір күні командирдің тез жет дегеніне үйге асықтым жетіп келген мені күліп тұр екеуі бірде қарсы таң таңғалдым стол басына барын қойыпты. графин толған самогоны тағы бар командирім маған самогон кружканы ұсынып тұрып. ал канекей азиат мені қуттыктап жібер де 100 граммды тартып сал менің татюшам екікабат демесі барма аузыма сөз түспей қалды. менікі несі деп тағы таң қалдым ішімді ашу кернеп қызғаныштан жарылуға шақ қалдым сенікі емес менікі деп айтқым келді бірақ сол сд батылым жетпеді үнсіз тұрдым да кружкадағы самогонды тартып жібердім менен тост күткен командирім таң қалғанын байқадым мен болсам орнынан қайта тұрдым да бала менікі деп кесіп айттым оған ешкімнің күмні болмау керек деп тағы қосып қойдым сөзге танюша араласа бастады сен жап аузыңды деп оған ақырдым менің мінезімді білетін танюшаның сол мезетте үні өшті ал командирім болса столға сұлық түсіп отыра кетті командирімнің көзінен көзімді алмаған күйі мен де отыра кеттім мұны түсінген танишы күйеуінің басын сипап жақсы сөздің бірін айтып жұбата бастады оны көріп менің ашуым басқа шапты екі көзім қанталап кетті қызғанышым кеңірдегіме тіреліп орнымнан тұрдым да шығып жүре бердім сол кеткеннен мол кетіп апта бармай жүрдім көңілім құлазып тамаққа бетім болмай өзіммен өзім сенделіп жүрдім де қойдым жапанда жалғыз қалған жетімнің күйін кештім сол бір апта маған бір жылдай көрінді ойлап отырып ұшып тұрдым да жүгіре жөнелдім ағаш баспалдақты тасырлатып шықтым да есікті ұра бастадым ішкі жақтан жүгіріп келе жатқан татюшамның аяқ сыбысын естідім есікті ашып ішке тартып алды да мойныма асыла кетті сағынып қалппын құшағымнан босатқым келмеді бұл күні татюшам толықсып өте сұлуланып кеткен еді қиыла күлімдеп қараған көздерін айтысайшы көк көз сары шашты ұзын бойлы осы келіншекке қараған үстіне қарай бергім келді командир шақырып жатыр дегенге жетіп келдім де бұрынғы детіме басып есік қақпай кіріп бардым солдат шық деп саңқ ете қалды есіктен шығып отыра кеттім ойым жан жаққа кетіп мазам қаша бастады менің командирімнің шені майор ал анау отырған еңгезерде орыс полковник ірі киімдері де басқаша жан алғыш жендетке ұқсайды осы командирімді құртса екен деп таяз ойға баттым алайда командирім кетсе өзімнің ешкімге қажетсіз боп қалатынымды білмеген едім осылай өз ойымен өзім арпалысып отырғанда есік ашылып полковник шықты соңынан командирім ілесе шықты екеуі төмен қарай түсе бастады кенет ілгі полковник тоқтап маған қарай мойын бұрып тесіле қарады не деген көзі өткір еді басымды төмен түсіріп қаттым да қалдым тыныштықты командирім бұзды машинаны от алдырды алып кел біз жол жүреміз татишаны госпитальға алып кетті мен сонда барып келемін деді машинамды кепкілтін ұстата салдым алаңдама ірі і жақсы толғақ ұстап сонда кетті аман сау келген соң екеуміз жеке сөйлесеміз деп жүріп кетті де бізден жүз метрдей іріде тұрған полковниктің жанына барып тоқтады қуанышым қойныма симай мен қала бердім осылайша өз ойыммен өзім арпалысып тұрып бір қарасам машинам көзден ұзап бара жатты күн санап жүрдім тоғыз күн дегенде татюшам торсықтай ол мен оралыпты бірақ командирім саған баруға болмайды жанында осы бөлімшедегі фельдшер қыз бар сол қыз кеткенше жолама деп қатаң ескертті мұны естіп мен сорлыны тағда ой басты маған көрсеткісі келмейді Дей жасап отыр бұлар менен қашқалы жүр деген арам ойлар миыма алды бала менікі басқасында шаруам жоқ қалай болғанда да мен баруым керек деп талай оқталдым бірақ батылым жетпеді оның үстіне бөлімшедегі фельдшер қыз да көрінбейді мүмкін рас болар сонда шығар деп ойладым осылайша тағы өтті бұл 1952, тоғыз жүз елу екі жылдың желтоқсаны болатын командирдің шақыртуымен қайта келдім мен кіргеннен бауыржан деген кім білесің бе деп сұрады білмеймін деп жауап бердім де ол кім деп өзінен қайта сұрадым ол іскер адам ол батыр ол азиат ол да сен сияқты қазақ деп жауап берді сол кезде мен бауыржан момышұлы дегенді мүлдем танымаушы едім тіпті естіп те көрмеген едім сонымен баланың аты кім болмақ деп қайта сұрады аузыма түскені бауыржан боп бауыржан болсын деп айта салдым жарайды сен үшін бауыржан болсын ал мына мен үшін алексей болады демек леша деді ол қалай деп таң қалып сіз өзіңіз алексей емессіз бе деп сұрадым менің айтқаным талқыға салынбайды салда түсіндің ба мені сен үшін бауыржан мен үшін алексей бітті деп бір қайырды ертең фельдшер кетеді содан осындағы 3-4 қызметшесім барады сонан соң татюшаның жағдайына қараймын бір жақсы болса ғана сен барасың оған дейін аяқ басушы болма ал енді боссың деді сол күндердегі кешкен азабым лі көз алдымда тұр осылайша өз баламды өзім көруге зарығып тағы да біраз жүрдім тіпті жаңа жыл кіріп басқалар тойлап жатты мен болсам өз баламды бір көруге зар болып жапанда жалғыз қалғандай жылап жүрдім Он жырғам түсіп көңілсі жүргеніме бір айдың жүзі боп қалғанда командир шақырып жатыр деген хабар алып тұра жүгірдім столдың үстінде тұрған вешмешокті көріп қуанышым қойныма симай кетті мынаны алда үйге апары бауыржанчикті көріп қайтарсың мен бара алмаймын бүгін бөлімшеде кезекшімін деді жүрегім аузыма тыгылып вешмешогімді арқалап ұша жөнелдім деттегідей күлімсіреп қарсы алған татишамның бетінен шөп еткізім бір сүйдім де құндақтаулы жатқан баламның бетіне үңілдім туылғанына бір ай болған бел балам болса томпеып ұйқыны сойып ілемнен бейхабар жатыр жалма жан құндақтан шеше бастадым астапыралла қап қара қалың шаш қалың қас аузымнан түскендей өзімнен алмай қалыпты қолға алғанға аяқ қолы тұрбаңдап тілін шығарып жұтқын шақтап барып рең дегенде көзін ашты көзі көк аққуба келген осы бала менің балам еді осылайша ойда жоқтаге атандым балам болса күн сайын түрлі қылық шығарып сүйсіндіріп өсе берді бір күні командирім шақырып алып азиат мұнда өсек аяң басталды енді сен көп баруыңды доғар барсаңда менімен бірге барасың бірге келесің болмаса іс насырға шабуы мүмкін деп ескертті көнбеске амалым қалмады бала бел бойынша менікі құжат бойынша онікі боп шарасыз күй кештім қызық осыдан соң басталды бірге барамыз бір бала бір қатын екі әке баланы ол ұстаса мен мен ұстасам ол қызғанатынды шығардық көзі көк сары бас сылқым жайына қалып аңдығанымыз бір бала болды мен баука деп еркелетсем командирім лешка дейтінді шығарды дегенмен менің үстемдігім сонда аптада бір екі кейде үш түн татюшаның құшағында түнеп шығатынмын бұл рене командирім бөлімшеде кезекші болуына байланысты болды осылайша қызықты күндер өтіп көктем келді бір күні міскеуден суық хабар тарап қызыл байрақ құлап орыс біткенге аза тұттырып сталин дүниеден озды қайғырған қара халықты де бөлімшемдегі әскерилердің дерлік бірі де көңілсіз жүрді бұл қаза тіпті менің татюшама да ауыр тиіп еңсесі түсіп есеңгіреп жүрді командирімде бұрынғыдай жүзі жарқын сұлу жігіт емес солғын тартқан белін бүккіштеп еңкейе түскен бел омыртқаға қадалған темір сынығы шіріп гангренаға айналған кез еді арадан бір ай өтер өтпес командирім соғысқа қайта аттанып мен қала бердім соғыс болғанда соғыс емес латвия аумағында ксро ға қарсы партизандық топтар болған ақмақ басым ай сол соғыстан аман қайтпаса екен деп тілеген күндерімде болды қырық жыл қырғын болса да ажалсыз өлмейді деген ғой менің командирім бұл соғыстан да жеңіспен оралды алайда екі жыл соғыстан оқыста жарылған минадан онан кейінгі ксро ға қарсы партизандармен болған соғыстан аман қалған командирім сол кездегі саясаттың құрбаны болды сталин өліп орнына хрушев келді араға үш ай салып сталиннің тұсында басшы болғандар қудалауға түсіп түрмеге тоғытылып жатты біздің бөлімшеден де командиріммен қоса екі бірдей офицер қара тізімге ілінді тез жет деген хабармен жетіп келдім орнынан рен қозғалған командирім құшақтап тұрып амандасты көзіне үйірілген жасты сүртіп тұрып мен алысқа кетіп бара жатқан сияқтымын ал енді татюша сенің қолыңда егер ертең ақ бұйрық шығып елге оралар болсаң ала кеткейсің бала сенің балаң ұмытпа мүмкіндігің болса татюшамды жылатпағайсың деп еңіреп жылап жіберді осы сөзден кейін менің өмірімнің астан кестеңі шықты не дерімді білмей қызғанышым басым болса да аянышпен қоштасып қала бердім командирім сол кетуден қайтып келмеді оны ммнгі жоғалтқанымды түсіндім ол кеткен соң мен де өзімнің ешкімге қажетсіз екенімді білдім жаңа келген бастыққа керегім болмай қара жұмысқа айдалдым сол аралықта өз ұлымды төрт рет қана көрудің мүмкіндігі болды бар болғаны төрт ақ рет бір күні қылмыскердің иелі деген айыппен ұлымды қолына алып татюшамда бір түнде жоқ болып кетті жоқ болайын дегені жоқ ау жоқ қылды ал бұрынғы командирімнің үйіне болса жаңа командирім бала шағасымен кеп жайғасты осылайша бас аяғы бір айдың ішінде командирімнен де Олымнан да татюшамнан да айырылып тындым зымғайым жоқ болды ал маған оларды іздеу тұрмақ олар жайлы сұраудың өзі қиым болды адам дегенді аямайтын қылышынан қан тамғанды өр басымызға қара бұлт ерді. міне сонан бері 45 жыл уақыт өтті Олымнан да татюшамнан да хабар жоқ не өлі екенін не тірі екенін білмеймін жасым жетпіске таяп қалды арманым біреу ғана сол олымды бір көріп алам деп қарт кісі көзінің жасын сүртіп сөзін аяқтады қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік